Assalamualaikum tıңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Assalamualaikum. Oradan hoşçakalın istemedim o. Kaykamay su içip koydum. Kimden bildim? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Ашылып кеткен жоқ. Бұндай сұрақ өте көп кездеседі, яғни су ішіп қойдым дейді, орасы да. Байқамай су ішіп қойса, мысалы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, ұмытып ішіп жеп қойған адамның оразасын жалғастырсын дейді. Ол оразасы бұзылмайды, ұмытып ішіп жеп қойса. Болмаса егер сіз мысалы өткен оны мысалы кейбір әлсіз адамдар болады, кейде Құдайдың шарапаты түседі, жаңа бастап кеткен адамдар қарын ашып шыдаймай, тіпті тамақ жеп тойып тамақ жеп алса да оның оразасы бұзылмайды. Егер ораза екенін білмей істесе, айқамай істеп қойса, ал егер жағы ораза екенін біліп тұрып әдейі істесе, оған енді жазасын өзі 60 күн ораза ұстау керек. Ал мысалы бір күнге. Ал егер мысалы кешке уақыт ауыз ашарға мысалы уақыт қалды, 5 минут қалды, сіз байқамай сол уақыт кіріп қойды екен деп байқамай ішіп қойсаңыз, ол кезде сол бір күннің сол қазасын ғана өтейсіз. Уақыт кірген жоқ, бірақ ішіп қойдыңыз. Енді сіз бұл жерде мүлдем жаңа бір досым бар еді, айтады, фиқта көп нәрсені талқылаймыз ғой, ислам фиқында. Сол кезде үйтіп қалса, ұмытып қалса ше қалай болады деген нәрсені талқылап, ол мүмкін емес нәрсе дейді да. Үйтіп қалса қалай ұмытып кетеді адам ораза екен дейді. Сол айтады, соны мен Құдай тағала көрсетті ғой дейді. Бір күн шілденің күні ол кезде келе жатсам, жұрттың бәрі мороженое жеп отыр екен дейді. Алдында дейді 5 мороженое балдарым алып, өзім біреу ұрып алып үйге бардым. Біраздан кейін кешке бірақ есіме түсті ораза екен дейді. Әй, сол үшін адам пендеден нафиқта бүйтіп қалса қалай болады деп сынап отыр ғой, бүкіл жағдайларды қарастырады. Сондықтан ұмытып кетіп ішіп жесе, ұмытып кетіп ішіп жегенін Алла тағала кешіреді, оны оразаға ары қарай жалғастыра беру керек. Жалғастыра беру керек. А егер мысалы су ішіп жатқан кезде су ішіп болады, сосын ой бұл болмайды екен ғой, айтпақшы маған деп ары қарай тамақ жеп кетсе мысалы, бітті ғой. Олай ол кезде оразасы бұзылып кетеді. Онда қасақан ашқан болып кетеді. Қасақан ашқан болып кетеді. Енді ақыры бұздың ғой, соңына дейін бұзайын деген сияқты. Жоқ, олай жасамау керек. Мейлінше ұмытып кетіп ішіп қойған жерде сол кезде тоқтатып, ары қарай оразасын жалғастырып кеткен абзал. Ал жаңағы ақыры бұзылып кетті ғой деп, енді әрине кейде білместікпен кейбіреулер осы жылы ұстап жатады. Сондықтан бірінші кезекте жаңағы оразаға бастамас бұрын оразаны не бұзады не бұзбайды деген мәселелерді дайындықпен келсе кішкене жақсырақ болады.